кейбір кезде адамдар ол табиғаттың ана іркілмес байлығы екенін, оны үлкен пайда ретінде көреді да, бірақ та табиғатқа деген өздерінің қарым-қатынастары орын алып отырады. Экологтардың айтуынша, көлік пен өндіріс орындарынан шыққан зиянды түтін қалдығы басты мәселенің бірі болып отыр. Жыл басынан бері экологияға зиян келтірген өндіріс орындарына 557 миллионнан астам теңге айыппұл салыныпты. Мысалға, мынау энергоорталыққа жаңағы шығарындыны артық тастаған үшін 184 миллион штраф салынды. Қашан? Осы неде, ақпан айында. Сол сияқты Шымкент цементке 185 миллион салынды. Азия құбырлары мекемесіне 130 миллион салынды. Дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күніне орай өткізілген іс-шарада бір қатар азаматтар алғыс хаттармен марапатталды. Олардың арасында Алтынай Оралбек қызы да бар. Ол дендросаябағында көшет отырғызушы болып жұмыс істейді. Басқа шетелде өсетін ағаштарды осында әкеп отырсам, мысалы Қырғызстаннан, Ресей қаласынан, мысалы батыс, яғни Қырым, Қапқаз жерлерінен, елдерінен әкеп өзімізге жерсіндіріп, яғни соларды өсуін қадағалаймыз, яғни көбейтеміз. Осы Алматы ботаникалық бағынан, яғни солармен тәжірибе алмаса отырып, қазіргі кезде мысалы қызғалдақ ағашын тұқымнан өсіріп шығарып жатырмыз. Көліктен шыққан зиянды түтінді азайту үшін әкімдіктегілер жарты жыл бұрын газбен жүретін 200 автобусты бағытқа қойғаны естеріңізде болар. Табиғатты аялау және оны ластамау әрбір адамның басты міндеттерінің бірі. Эльмира Мықтыбаева, Қанат Ноғайбаев, Нар Ньюс.